Байтұрсынов көшесінің бойында өткен сенбі күні ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Lexus 570 пен Audi автокөлігі соқтығысады. Бетпе-бет соқтығысқан автокөліктердің салдарынан Audi жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Неміс көлігінде болған 5 жасар және 1 жасар нәресте ауруханаға жетпей жолда қайтыс болады. Осы көлікте болған тағы бір жолаушы 1987 жылғы азамат ауруханада есіне келмей мерт болады. Оқиға басына келген марқұмның туыстарының мәліметінше, джиптің жүргізушісі мас халде болған. Нөмірі 070 SF ғой ол. Сол нөмірлі ішіндегі мына полицейлер ішіне кіргізіп алып отырған жерінен көрдім, мас. Бір жақ жа жерде көзі ісіп кеткен. Ударған енді. Ал енді қарындасым жылап шырқырасын, ішінде жаңағы оның баласы да немерелері. Олар жарақат алған, соның кейін үлкен баласы Мақсат. Сонымен бірге скорыймен бірге кел. Ал мына жерде қарындасым қызымен шырқырап жүрген екен. Lexus-тың жүргізушісін оқиға басына келген тәртіп сақшылары арнайы автокөлікке отырғызып, аудандық полиция бөліміне әкетпекші болғанда қайтыс болған азаматтардың туыстары көлікті қоршауға алды. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары арнайы автокөлікті қоршаудан әрең дегенде шығарып алды. Қазіргі таңда Lexus автокөлігінің жүргізушісі 1991 жылғы азамат қамауға алынды деп хабарлайды Оңтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Ірі жол көлік оқиғасы бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Майсына бар ма? Қартан жүріп отырсына қалады. Жиырма екінші қараша күні кешкі сағат 10-дар шамасында Темірлан тас жолының бойында Автонұр базарының маңында қоғамдық көлік пен Nissan автокөлігі соқтығысады. 47-ші бағытта жүретін қоғамдық көлік жүргізушісі жанармай бекетіне бұрылыс жасап жатқан жеңіл көліктің артқы оң қанатын соғады, сөйтіп материалдық шығын келтірген. Nissan жүргізушісі мән-жайды түсіндіріп берді. Проехал по второй полосе, смотрю, за мной машина, автобус едет. Я вижу, что он на обгон выезжает. По правому ряду. Я остановился пропустить его. Он хотел вырулить, но не довырулил и зацепил меня. И сейчас... Они что говорят сейчас? Ты виноват. Я не знаю, почему я виноват, если удар был сзади, и я пропускал его, и если он не вырулил, почему не все? 15-ші қараша күні күндіз сағат 11:20-да Рысқұлов көшесінің бойында BMW автокөлігі мен Ford соқтығысады. Соққы салдарынан Ford автокөлігі құжаттарымен бірге толық жанып кетеді. Оқиға басына келген екі өрт техникасы жеке құрамнан 11 адам жұмылды. Жарты сағаттың ішінде өрт сөндірушілер қызыл жалынды толығымен сөндірді. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталуда.